сәттен біз Таң Шолпанды Алматы студиясынан жалғастырамыз. Ал біздің қонақжай студиямызда бүгін шағын эксклюзив қазақша бизнес фильмінің актерлері Қажет Смағұл және Рамазан Амантай. Хош келдіңіздер. Хош келдіңіздер. Қал жағдайларыңыз, көңіл күйлеріңіз, қалай, жақсы жеттіңіздер ме? Жақсы, шүкір, тамаша, бәрі ойдағыдай. Керемет, өте керемет. Қазақша бизнес фильм арқылы бүгінгі таңда сіздер бүкіл қазақ еліне жақсы таныс кейіпкерлерге айналдыңыздар. Жұлдызды сәттеріңіз десек те болады, жұлдыздарыңызды жаққан фильм болды. Жалпы осы фильмдегі кейбір сөз тіркестері көпшілік арасына кеңінен таралған соншалық, оны жаттап та алып үлгерді, біраз жастар қауымы әсіресе. Қажеке, осы фильмдегі сіздің образыңыз жалпы барлығына ұнады, кейіпкеріңіз ерекше, расында да езуге күлкі үйреді. Әсіресе бірден ойға оралатыны әлгі роботпен Құлтемірмен болған текетірес. Жалпы сол сахна қалай түсірілді, қалай болды, айтып өтсеңіз. Бұл енді ол сахна. Қазір мінекей сол сахнадан үзіндінде ұсынамыз көрерменнің назарына. Ты что, мне предъявлять, что ли, мыже? Иә, айта беріңіз, комментарийіңізді жасай беріңіз, Қажет мырза. Адамның көзін қарап тұрсаң, бет әлпетіне қарап тұрсаң, ойнай аласың да. Импровизация болсын, қалай болсын, текстпен де. Көзін көрмейсің ғой роботтың. Өз-өзіме сөйлесіп тұрған сияқтысың, не айнамен сөйлесіп тұрған сияқты емессің. Сондықтан ауыр болды мына жерде. Осы диалог, дәл осы диалог. Осында мынау қазір наложениемен жасалған ғой дауысы роботтың. Ал ол кезде дауысы жоқ болды да, мен құр өзіммен өзім ғана сөйлесіп отырмын. Сол жағынан қиын болды. Сол жақтың қиын болды да, неме жоқ қой, диалог жоқ қой. Құр монолог қарым жүріп отырды, мен сөздерім қарым. Ал сол кезде ол наложениемен роботтың дауысы сол кезде монтаж етілді. Сол кезде жаман ауыр болды, кәдімгі өзіммен өзі сөйлесіп отырмын. Жындай болып қалады екенсің. Жалпы деймін де, Қажет мырза, осы фильмдегі роботтың бір досы ма, ағасы ма келіп, менің бауырыма, досыма неге тиістің дегендей уәж айтып жатса, сіз не істер едіңіз? Айтар едім, ағаларды сыйламайды деп, үлкендерді сыйламайды деп, не по понятиям деп айтар едім. Жалпы сіз біздің студиямызға қонаққа келеді дегеннен кейін, осы қазақша бизнес фильміндегі Құлтемірдің досы бізге арнайы келді, сізді іздеп жүр екен. Жалпы менің досымды бұзған үшін мен кек қайтарам дейді. Соған дайынсыз ба сіз? Дайынбыз шешім. Олай болса шақырайық. Бизнес қазақша фильміндегі Құлтемірдің мінекей роботтың досы келе жатыр. Ал төрлетіңіз, құрметті робот мырза. Досы әдемірек екен. Дәу ғой. Сізге айтары бар. Сонымен не дейді? Сен мен досымды бұзып тастадың. Мен оны ұмытпадым. Мен жекпе-жек шақ. Жекпе-жек шыққанды сен менің бойым жұрт. Тоқтаңдар. Мұнда шақ. Былай қарай, былай қарай шыңдар. Мынау Таң Шолпанда расында да бір эксклюзив болайын деп тұр. Қажет мырза, абайлаңыз енді, мынау расында да бой ұзын сондай күш қуаты көп Құлтемір. Робот, бит, бит, тоқтай тұр. Тоқтай тұр, бір сөз, бір сөз. Сен мынау қай жылдысың сен? Қай жылдысың дейді? Не істейсің оны? Мен сенен үлкенмін ғой, үлкенді сыйласа, сен бауырыңда өз кінәлісі болды ғой. Сен мен досымды бұзды. Ол досың ба, досың болса айтсаш досыңа, үлкендерді сыйласын деп. Түрге қайда, қазақтар жүрсін, Қазақстанда жүрсін ғой. Атак. Қазақ дейсің ба? Е. Жарайды. Сөйт, өз... Сазайын бер, робот. Бірақ мен досымды басқа тиме. Болды, давай. Басқа тиме. Жақсы, жақсы. Басына тиме деймін. Жарайды, жарайды енді. Мына қазір эфирімізді аяқтап алайық, одан кейін тағы да дұрыстап сөйлесеміз. Шай қойып қойыңыз. Деген дүние болды ғой. Расында да. Дәуге ғой. Терді бұрқыт қызды. Келмейді ғой, егер жекпе-жекке шықсаңыз мен ойымша. Терді бұрқыт қызды. Мен қайдан шығамын жеткен, қашайын деп тұрмын ғой мен. Осы орайда Берік мырза бір қыз Қажекеңе байланысты бір қызық оқиға айтып кетейін. Енді Қажекең енді қысқа ғана. Қажекең өзі енді дене тұрпатына қарасаңыз бір енді бір адамды бір емес бірнеше адамды ұрып жығатын жігіт қой енді палуан сияқты иә өзінің рухы бөлек деген сияқты сөйтіп африкада жаңағы бір жаңағы үлкен несіне зоопарктерінде түсіретін болдық африка бөлімінде заповедникте түсіретін болдық иә ол жақта аңдар кәдімгі бостандықта жүреді да сөйтіп
сөйтіп сол жағы көлдің жағасында локациямыз бар. Соған кеп қойған кезде жаңағы шөптердің арасында үлкен арыстан жатыр да. Ей, е. Сол кезде көрдім қажекең қорыққан. Мына роботқа қарап, есіме түсіп кетті. Қажекең де қорқады ағайын. Қауқсан. Машина шықпа қойдым ғой мен. Келіп кеттіңіз ғой. Шошып қалдым мен. Мен негізі қорқағаным. Жақсы, енді бұл фильмдегі тағы да ерекше есте қалған сәттердің бірі, Рамазан, сіздің кейіпкеріңіз тәртіп сақшыларының қолына түсіп қалады ғой. Корей елінде тәртіп сақшыларының қолына, сосын енді біраз қиын жағдайларға тап болады. Сол сәтті бір еске түсірсек, экранға назар аударсақ, тамашалайық, иә. Мінекей өзіңді сол фильмнен. Мә, жүргішті болдың негізі. Тәтті, дағырау. Гримі деген өте қиын жасалады, бір сағат, бір екі сағатта жасалады гримші. Қандай грим бұл жерде? Кәсіп айтып отырсыз? Жоқ, шаш, шаш қой. Шаш. А, шашты айтып отырсыз ба? Өмір деген шашымның несін шамасын байқап отырсыздар ғой. Ана қапқан шаш қой. Грим бар, мына жерде. Жалпы бұл жерде енді шаш, шаштан бөлек ерекше назар аударатын дүние мына мойындағы шеге ме, ине ме? Ине. Алдында тақалып тұрған. Ине, ине. Ине, иә? Солтүстік Кореяда жалпы тәртіп бұзғандарды осылай жасайды ма? Негізі барнас дейді ма? Иә, иә, ол тәртіп бұзғандар емес, сол жердің сарбаздары жаңағы тәртіпке бағынып, ұйықтап қалмау үшін немесе жаңағыдай өздері үшін, иә, өздері үшін бастарын тік көтеріп тұрып жүріп ине қойып қояды екен. Шын мәнінде? Иә, шын мәнінде сондай екен. Енді сізге осылай ине қойып қойған кезде қалай болды? Киноға түсу қандай қиындықтар туындады? Ине батты қатты. Шынымен де батты ма? Өйткені сценарий бойынша ол қатты батып ауыртуға тиісті, иә? Көрдің ба, ол дәл съемка басталарында келмейді ғой. Иә, бұл неше, бірнеше дубль жаңағы жасалды. Қиын ғой. Осы жерде ең бір ерекше дүние, сіз Дариға Бадықова мен Гүлназ Жолованың кейіпкерлеріне енді еріндерін үлкейтіп алған ғой. Бірлері күлкілі, күлкінбеп бара жатыр, шығып кетсін деген сөзіңіз. Иә, сол сахна түсірілетін кезде енді бір қандай бір күлкілі сахна ғой енді. Бізде енді түсірілім барысында ол аяғынан шыққан дүние дейді. Бұл, иә. Импровизациямен шыққан дүние деп қажет мырза маған айтты. Қаншалықты рас? Сценарийде болды. Болды ма? Иә. А, болған екен сценарийде. Сөйлеп сценарийде болды. Және бізде үнемі түсірілім алаңында актерлардың арасында үнемі күлкі, қиын, салмақты ойнап шығу қиын. Осы сахна кезінде Дариға Тәте мен Гүлназ қатты күліп отқан, қиналыпсыз. А еріндері шынымен де қалай болды? Еріннің әңгімесі бөлек. Ерінді, ол еріннің гримі бір екі сағат па, бір сағат па жасалынады. Сосын енді күн ыстық кезде жаңағы түсіріп отқан кезде ерін түсіп кетеді. Тамаша, жалпы қызықты оқиғалар өте көп екен. Осы бизнес, қазақша бизнес фильмі ары қарай жалғасын таба ма деген сұрақ қайта-қайта алдарыңыздан шыға беретін шығар. Нұрлан мырза не деп жатыр? Қандай жоспар құрып жатыр осы фильмге? Енді Нұрекеңнің өзінің айтып қалған сөзі бар, негізі бес болады, Құдай қаласа Түркия қаласына деп. Енді Нұрекеңді мынау карантин басталғаннан бері көрген жоқпыз, бірақ дегенмен де ақырындап сыбырлар бар. Және бесінші бөлім таза қазақ тілі болады деген де сыбыс бар. Тек қазақ тілінде. Араластырмаймыз, таза қазақша болады деген. Орысша сөз араластырылып айтылды деп біраз сын сағылды ғой. Иә, сын болды. Оған Нұрекеңде де түсінігі болады, неге қазақша орысша болып. Шынайы болсын деді ғой. Жоқ, шынайы болғанда да мынау... Ол да бар. Көрдіңіз бе, халық аз ғой. Таза қазақша болса, анау орысша сөйлейтін қазақтар да көп қой бізде. Олар бармай қалады. Анау кино өз өзін ақтамай қалады. Көрдіңіз бе, сол қаржы түрінде сөйтіп түсірілген немесі бар, жағдайымыз бар. Енді алдын ала сұрайықшы, жалпы қазақша бизнес фильмдерінің барлық бөлімдерінде дерлік оқиға мына Еркош Рамазан Амантайдың айналасында өріп жатады. Осы кісі бір нәрсені бүлдіреді, осы кісіні іздейді, жоғалтып алады, тауып алады, сөйтіп бақыт болып жатады. Тағы да жоғалып кете ме? Алдағы уақытта қалай болады? Мен енді жоғалмайтын шығармын. Мен осы бөлімде үйленгім келеді. Үйленетін уақытым жетіп қалды, 5 жыл болды. Қараторы қызға ғашық болатын едіңіз ғой алдыңғы бөлімдердің бірінде. Жоқ, мен қараторы емес, қазақтың қараторы қыздарына ғашық болдым ғой. Енді жаңағы афро қыздарға емес. Жақсы.
Ана алда уақытта көре жатармыз, енді жалпы фильм арғарай жалғасын тапса деген тілек ниетіміз бар біздің де. Одан бөлек, басқа жаңалықтарға да ойыссақ деп отырмын. Қажет Мырза, сізде менің білуімше шығармашылығыңызда жаңалық деген енді жетеді. Продюсерлік жұмысты қолға алып жатыр деп естідім. Концерт бергелі жатыр екенсіз. Алдағы маусым айында «Базар жоқ, Мексика» деп аталатын фильм жарыққа шығады үлкен экрандарға. Сіз бір рөлді сомдайсыз. Кейіпкеріңіз жайында айта отырсаңыз. Басты рөлі ол да біз қазағымыздың аңқау жігіттің образы. Мексикада түсірілім болды. Жалпы «Базар жоқ, Мексика» деген атты шытырманға толы сондай бір комедия болады. Ол мына Құда қаласа маусымның 15-ші жұлдызында кинотеатрларға шығады деген ой бар. Сол. Енді продюсерлік деген енді мен өзім өмір жолында, өнер жолын әнмен бастаған. Әншісіз? Әнші болғам. Вия дейді ғой. Жетігенші ғой. Вокальный инструментальный ансамбль дейді ғой бұрын. Қазір бэнд дейді мысалы. Содан бастаған мен негіз. Сол қазір осы Алматыда сол бэнд құрып, регион 05 деп атын қойып осы Алматы облысының құрметіне. Сол әндер жазып, 7-8 жаңа әндер, авторлық әндер. Оның екі әннің сөзін осы Рамазан жазды. Ақын қасыңызда отыр, рахат. Тегін жазып береді. Жазбай көрсін. Мен ұрып жаздырам. Сен ақша дейді, я деймін ғой. Сен енді жазып болған соң неме дегенде біте қаласың. Болды қажекеңдей. Жақсы түсінікті. Ал концерт қашан? Бағана сөз арасында айтып қалдыңыз сіз. Алла амандығын берсе, осы мынау егер де бизнес по-казахски Түркияда болатын болса, сол январь айында деп отырмыз, келесі айдың. Қажет Смағұлдың шығармашылық кешін көре аламыз. Әзілсіқақ ән кеші деп. Тамаша, тілектеспіз. Рахмет. Мынандай сұрақ келіп түсіп жатыр біздің әріптестеріміздің тарапынан. Жалпы елордалық әріптестеріміз де бізді қазір эфирімізді тамашалап көріп отыр. Қажет Мырза, сіз барлық эфирлерге, осындай бағдарламаларға, қонаққа барған кезде үнемі осы тор көз пиджагыңызды киіп келеді екенсіз. Енді мынандай сұрақ, сіз қазақша бизнес фильмде түсіп жатырсыз, түрлі той томалықта қызмет жасайсыз, бендіңіз бар, жалпы ақшаны жақсы тауып жатырсыз, күреп тауып жатырсыз десек те артық айтқан емес. Неге пиджагыңызды ауыстырмайсыз? Ауыстырмаған емес. Біріншіден мынау жалғыз емес. Мынау жалғыз емес. Менде мынадан үшеу. А, дәл осындай үшеу. Дәл осындай үшеу. Қазекең жуғанды ұнатпайды киімін. Мен жуғанды ұнатпаймын. Кір-кір болып кигізген. Жоқ, мен үшеу просто өзіме жақсы көремін мен. Да, осы костюмді керемет жақсы көремін де. Үшеу бір дей ме? Үшеу бір дей. Только размерлер бөлік. Содан екен ғой айыра алмай жүргеніміз. Иә, оның үстіне мен өзім жақсы көремін де мына осы киімді. Именно осы костюмді. И мына беталбатшылық кимеймін. Мен тек қана осы түсірілімге шақырғанда киемін, содан кейін премьераға барғанда киемін, болды, басқа ешқай жерге кимеймін. Тойға кимеймін. Таңшолпанға кимейсіз. Таңшолпанға міндетті түрде. Жақсы. Бұл бізге деген бір сый құрмет деп түсінеміз. А, міндетті түрде ғой. Рахмет. Рамазан, сіз елімізге белгілі біраз танымал әншілердің... Бірақ сіздерді сыйламайды көріңіз бе, қалай еңіп келген? Мен мына шалбарымды ұтақ, құрметшілер екенсіз. Жақсы. Талай хит болған әндердің сөзінің авторысыз, иә, Рамазан? Оны біріміз білсек, біріміз білмейміз. Жаңағы Қажет ағамыз да сөз арасында айтып жатыр, біраз әнге сөз жаздыңыз. Ақынсыз. Ақыннан бір өлең сұрасақ қалай болады деп отырмын да. Өзіңіздің өлеңіңізді оқып берсеңіз. Әке туралы, ана туралы жазған едің ғой, осы қай күні, кеше ме? Әке ана туралы өлең жазуға ешбір ақынның шамасы жетпейді деп ойлаймын, сондықтан оларға деген махаббатымды сөзбен жеткізе алмаймын, сондықтан қызға жазған өлеңді оқып бере салайын. Солай ма? Алдыңғы жолда. Үйленгім келіп жүр деп айтты ғой жаңағы сөзді. Үйленгім келіп жүр. Кастинг жариялайын десең. Бірінші мен жариялап алайын. Қажекең де бойдақ. Қажекең де бойдақ. Екі бойдақ студиямызда. Махаббат мантиясы. Қажет бойдақ деп айтпа. Қажет боу деп айт. Болды, Қажеке, осы жерін тоқтаңыз. Өлеңге кезек берейікші. Көре алмай отырмын. Сезімімді сезбей жүрсің сен неге. Сенбей жүрсең сынап көр. Жүрегімді салып алып кеудеңе жарты минут шыдап көр. Сезімімді сезбей жүрсің сен неге, барша күштен қуат тол,
Жанарымды тағып алып, ал кәне сағыныштан жылап көр. Махаббаттың мантиясы бар менде, атылатын бір саған. Толқып кетем түртілғанды көргенде, шын көңілімді біл содан. Сен жұмсасаң ажалға да барар ем, ақылдыма уақмаңдай. Сенің ішің пыспасын деп бар әлем, өмір сүріп жатқандай. Гүлдей нәзік жаныңызды көкемау, жатқа қалай қиясыз. Сондай адам сұлу болады екен-ау, шетсіз, шексіз, риясыз. Гүлдей нәзік жаныңызды көкемау, жатқа қалай қиясыз. Бұлай адам ғашық болады екен-ау, шетсіз, шексіз, риясыз. Жылап жүрсін. Браво! Осындай жігіттерге қарап айтуға болатын сияқты. Расында да бір бастарыңызда бірнеше өнерден бар екен. Өнерлеріңіз өрге баса берсін. Бұл еще коньки тебеді ғой. Одан бөлек сурет салатын мен жақсы білем. Осыдан 10 шақты жыл бұрын шамамен қателесем. Суретші ретінде біздің студиямызға Рамазан Амантай келген болатын. Ол кезде енді марқұм ағамыз Руслан Бөлебай сұхбат алған болатын. Сондықтан енді өзіңіздің де Берік мырза үніңізді кішкентай кезден естіп келеміз. Сондықтан жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Мен осы таң жылпан бағдарламасы маған өте ыстық. Көп рахмет. Сұхбатқа берген уақыт өз мәресіне жетті. Алғыс білдіреміз уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін. Шақырғандарыңызға рахмет. Жасай беріңіздер. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған Қажет Смағұл және Рамазан Амантай. Біз бағдарламаны тағы да бір қызықты әрі езуімізге күлкі үйіретін бейне топтамамен жалғастырамыз. Әріптесіміз Жанерке Мұсаева торға салынбаған құс арқылы кезекті пранк жасапты. Көрейік, тамашалайық. Сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай?